Қазақстан мен Мажарстан бірлескен жоғарғы оқу орындары гранттарын көбейтті. Бұл жөнінде Астанадағы қос ел сыртқы істер министрлерінің кездесуінде белгілі болды. Наурыз айында қол қойылған хаттама қос мемлекеттің жоғарғы оқу орнындағы бірлескен гранттар көлемін 45-тен 200-ге дейін арттыруға мүмкіндік берген. Бұған қоса тараптар екі жақты ынтымақтастықты одан әрі нығайту тетіктерін талқылады. Айта кетейік, Мажарстан Қазақстанның маңызды сауда-экономикалық серіктесі. Екі ел арасында Қазақстан-Мажарстан стратегиялық кеңесі, экономикалық ынтымақтастық бойынша үкіметаралық комиссиясы, іскерлік кеңес және тікелей инвестициялар қоры жұмыс істейді. Елдеріміздің сыртқы саяси ведомстволары арасында қалыптасқан достық қарым-қатынастарға жоғары мән беріп отырмыз біз. Қазақстан-Мажар стратегиялық кеңесі контекстінде саяси ынтымақтастықты одан әрі тереңдету туралы Қазақстанның ұстанымын біз арғысында тайып құптап және қолдап отырмыз. Менің мұнда келуімнің басты себебі Мажарстан бірінші шілдеден бастап құрамына Польша, Чехия, Словакия және Мажарстан кіретін орталық шығыс одағына басшылық етеді. Бұл аралықта орталық Еуропа мен орталық Азия арасында тығыз ынтымақтастық орнатқымыз келеді. Біздің ойымызша бұл бастама екі аймаққа да пайдасын тигізеді.